Әр халықтың қолданбалы өнерінің өз ерекшеліктері бар. Қазақтың ою өрнегі мың жылдықтар бойы қалыптасып, бізге ғасырлар қойнауынан келді. Бұл халықтың ұлттық санасының тереңінде жасалған ерекшелік белгісі, графикалық құпия код. Қазақтың ең танымал ою өрнектерінің бірі – шаршы. Шаршы – бұл екі әлемнің жиынтығы, қарама қарсының бірлігі және олардың бір біріне ұмтылысы. Шаршы ою өрнегі бейнеленген күміс монета қазақстандық «Ең әдемі дала қазынасы» атты монеталар сериясының жалғасы.